шымкент қаласының әкімдігімен мен қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шымкент қаласы бойынша өкілдігінің бастамасымен зираттарды тазалау мен абаттандыру шарасы өтті дәстүрлі түрде өткізілетін тазалық жұмыстары қаламыздағы ең үлкен сәуле зиратында жүргізілді келуші жамағатқа зират ету ережелері мен тәртіптері түсіндірілді аталмыш шараға шымкент қаласында орналасқан аудан әкімдіктері ерікті жастар мешіт қызметкерлері мен қала тұрғындары тағы басқа да азаматтар қатысты жалпы шымкентте елуден астам мазарат бар оның 36-сы мұсылман зияраты екен барлығына жылына екі рет тазалау жұмыстары жүргізіледі мына мешіт ә, мазардың басына келіп сол жерді құран оқып сол жердің әрбір шөбін тазалаған адамға иншаллах үлкен үлкен неылады жақсылықтарды нәсіп етеді деген иншалла осы жақсылықтар иншалла баршамызға тиісілі болып сауаптардан иншалла жазылсын ұйымдастырылған тазалық шарасына қаладағы тазалық мекемелерінің тарапынан жүк көліктері мен техникалар жұмылдырылды бүгінгі таңда зираттардың орналасуы тазалығы қоршалуы көгалдандырылуы маңызды шаралардың бірі себебі қай жағдай болмасын зираттар қараусыз қалмаған абзал маржан жорабай талғат елеубеков гүлмаржан молдадос да жаңалықтар